Елбасы бүгін кеш қырырым Шымкент қаласына жұмыс сапармен барды. Онда президент жуырда ғана жаңғыртудан өткен мұнай өңдеу зауытын аралады. Ал ертең шаһарды дамыту жөнінде кеңеске қатысады деп жоспарланған. Назерке Абдрахманқызы тарқатады. Шымкент үшінші мегаполиске айналғаннан кейін бұл елбасының оңтүстік шаһарға алғаш рет келуі. Сондықтан осы тарихи оқиғаға бастамашылық еткен Нұрсұлтан Назарбаевтың бұл сапары өте маңызды. Қазір миллион тұрғыны бар шаһарды түбегейлі өзгерістер күтіп тұр. Бүгінде бірқатар ірі жобалар қолға алынды. Тек ауыл шаруашылығы мен кәсіпкерлік қанат жайып қана қоймай, өндірісте өркендеп келеді. 500-ге жуық кәсіпорын жұмыс істейді. Сонда ірі өнеркәсіптің бірі Шымкент мұнай өңдеу зауыты. Мемлекет басшысы ұшақтан түскен бойда сонда барды. Бір ай бұрын жаңғырту жобасының екінші кезеңін аяқтаған зауыт жұмысымен танысты. Что стали производить стали больше светлых продуктов, больше европейского стандарта, да, высокооктанового. И таким образом дефицит, который был, импорт, мы бензин покупали в России, особенно авиакеросин полностью были зависимы. Теперь сейчас надо думать, как удешевлять авиакеросин. Да. Поэтому мы эту задачу сейчас решили, мы смотрим в будущее. Теперь по дальнейшей стратегии, это еще вопрос будущего. Как будет развиваться экономика наша, скажем, как будет индустриализация продвигаться, как будет расти потребление автомобилей. Уже мы производим автобусы, да, сами. Да. На, с газовым двигателем. То есть надо увеличивать. Вот это нам для экологии это хорошо. Күрделі жөндеуді нәтижесінде бүгінде өндіріс көлемі 1 миллион тоннаға артып 6 миллионға жетті. Қазір Euro 4 және Euro 5 стандартына сай жанармай мен дизельді отын шығарады. Мұнымен шектеліп қана қоймай, жылына 400 мың тонна әуе керосинінде өндіреді. Елімізде шығарылатын мұнай өнімдерінің 3-тен 1-і осы зауытқа тиесілі. Жаңғыртуға дейін біз кейбір кездерде егін жинау кезінде немесе егін егу кезінде дизель отыны мен бензин отыны жетпеспей жатты. Сондықтан біз алға қойған мақсатымыз осы Қазақстанда үш завод болып, біздің завод өте ыңғайлы орналасқан. Біз Қырғызстанға, Өзбекстанға, Тәжікстанға біз дайынбыз экспортқа шығару. Өндіріс ошағы толықтай жаңғыртудан өткеннен кейін еңбек өнімділігі де арта түсті. Бүгінде зауыт толығымен автоматтандырылған. Яғни мамандар ары-бері сандалмай жұмыс барысын тек цифрлық технологиялардың көмегімен бақылап отырады. Мынау көріп отырғандарыңыздай, монитордан автоматтандырылған жүйе арқасында операторлар технологиялық процесті қадағалап отырады. Температура, давление, расходты көріп отырады. Дайын өнімді осы жер шығуын осы жерден қадағалап отырады, осы залдан. Бұл зал өте үлкен зал, біріктірілген бүкіл технологиялық қондырғыларды осы жерден басқару жүйесі осы жерде. Елбасы зауыт жұмысшыларымен кездесуде қоршаған ортаны қорғау мәселесіне назар аударды. Бұл ретте газбен жүретін қоғамдық көлік түрлеріне көшу керектігіне мән берді. Бүгінде цифрлық технологиялар тек кәсіпорындарға ғана емес, білім беру, денсаулық сақтау, халыққа қызмет көрсету орталықтарына да енгізіліп жатыр. Атқарылған шаруаларды елбасы осы сапар аясында бағамдайтын болады. Елбасының сапары екі күнге жалғасады. Президент үшінші мегаполисті дамыту жөнінде кеңес өткізбек. Шайлы Шымкентпен қатар күллі түркі жұртының рухани ордасы саналатын Түркістанды да өркендету басты міндет. Мемлекет басшысы келу өлкеге де жұмыс сапармен барады деген жоспар бар. Назерке Абдрахманқызы, Өмірбек Әзімов, Мереке Абдрахманов, президент телерадио кешені көмегімен, хабар 24, Шымкенттен.